көші бағдарламасының тиянақты жүзіге асуы арқасында теріскейге 500 жүз мұғалім мен үш жүздей медицина қызметкері барған бүгінде олардың бәрі баспаналы болып жұмыспен қамтылған бұл туралы аймаққа жұмыс сапарымен барған премьер министрдің орынбасары айтты ералы тоғжановтың сөзінше осы жоба әсіресе ауылдық жерлерде кадр тапшылығын жоюға септігін тегізіп отыр сондай ақ биыл солтүстік қазақстан облысындағы мектеп бітірушілердің 64 төрт пайызы өңірдегі жоғары оқу орындарын таңдаған түлектердің өзге қалаларға кетуі екесе есе азай ған. Бұл соңғы 5 жылдағы үздік көрсеткіш.